сәлеметсіңдер ме бесінші сынып оқушылары бүгін бізде жаңа бөлім яғни сегізінші бөлім креативити шығармашылық тақырыбындағы сабағымызды бастаймыз олай болса 96 алтыншы бетті ашып сабаққа дайындаламыз балалар ертең тағы да жаңа сабақтар шығады сабақты жіберіп алмау үшін каналға міндетті түрде тіркеліп кетіңдер олай болса 96 алтыншы бетте калче тақырыбы берілген ол бізде мәдениет дегенді білдіреді бірінші тапсырмаға қараймыз балалар so exercise one uh, do the quiz on page 97 buildings in astana so, listen and check your answers бұл жерде балалар ә, келесі тоғызыншы беттегі quiz ә, берілген астана туралы иә сол quizге сұрақтарға жауап бейді және ә, өзің жауабыңды тексеріп шық дейді олай болса тоқсан жетінші бетте ашамыз жақсылап оқып шығамыз оқушылар мен қазір оқып бірге орындайтын боламыз qui what do you know about astana's famous landmarks? яғни астанадағы атақты қандай жерлерді қандай ғимараттарды білесің дейді соны тексеретін боламыз So, first question. бірінші сұрақ palace of peace and the Reconciliation. Uh, the piece of palace has conference hall art galleries and a, a concert hall it looks like яғни бейбітшілік сарайы ішінде бізде концерт залы бар иә галереясы бар Үм, ол неге ұқсайды дейді a pyramid. жауабы B. a pyramid. next question сенд ханжатыр эntertainment Қан ханжатыр туралы It is, it, it is an indoor park with cinemas and shops. it has got more space than 10 football stadiums яғни ханшатыр бізде іште орналасқан иә ішінде паркі бар өзінің кішкентай кинотеатры бар магазиндері бар иә ол ол жерде 10 футбол стадионы сиятындай орын бар яғни өте үлкен балалар үшінші байтерек тауер байтерек монумент туралы the height of uh, the tower is one hundred and five яғни 105 метр үлкен ұзындығы иә бәйтерек монументі төртінші агорда The агорда is workplace of the president. the name агорда means... A the white house яғни а жауабы бұл жерде ақорда ол ә, президенттің жұмыс істейтін орны яғни ақорда орда деген ә, мағынасы ақ ә, үй дегенді білдіреді ә, енді келесі бесіншіге қараймыз хазрет сұлтан моск хазрет сұлтан мешіті There is a uh, space inside for up ten uh, thousand people яғни ол хазірет сұлтан мешітіне он мың адам сияды соңғы сұрақ museum of the first president of kazakhstan тұңғыш президент қазақстан тұңғыш президентінің музейі it is a museum and a, li a library with two thousand and two hundred forty books бұл uh, жерде музейдің ішінде кітапхана бар және ол жерде 2240 кітап бар екен міне балалар жалпы бұл қысқаша астана туралы ы ә, мағлұмат болады енді келесі тапсырмаларды орындаймыз next exercise 2, match the places one six with the things a f яғни бұл жерде алты сөз берілген және алты сөзге ұқсас яғни сол сөзді жалғастыратын алты сөз табу керекпіз орындары ауысып кеткен біз сәйкестендіреміз мысалға біріншісі library. Library бізде кітапхана ә, ол жерге books жатады яғни бір си books. келесі museum. Музей, бізде музей ол жерге экхиби жатады ол да музейде қолданатын көрнекіліктер иә яғни келесі арт galerе art gallere ол бізде галерея ол жерге paintings f paintings яғни көрмелер суреттер иә неше түрлі келесі сиетра төрт сиетра ол бізде театр ол жерге плейс би plaй яғни қойылымдар көреміз иә бесінші концерт халл концерт холл концерт залы ол жерде шоус ә, неше түрлі көріністерді көреміз соңғысы синема. cinema ол ди филмс. яғни біз синема кинотеатр ол жерден кинолар фильмдер көреміз міне балар, екінші тапсырманы осылай орындаймыз келесі exercise ree language point verbs and the nouns collocation бұл жерде балалар verbs дегеніміз ә, етістік noun дегеніміз зат есім яғни бір бірінен ұйқасатын зат есіммен етістіктерді дұрыс қойып шығу керек. Біз бізге ә, зат есімнің барлығы беріліп тұр енді біз алдына келетін етістікті қою біз. бірінші бізде қарайықшы балалар қандай сөздерді көріп тұрмыз бірінші бізде ә, noun, book, бук яғни кітап иә ол жерге bureau. Бро деген біреуден алу иә кітапты келесі some paintings some paintings деген бірнеше суреттер оны не істейміз лук әт қарау келесі фильм фильм ол кино иә ол жерге watch. Watch фильм кино көру келесі history. History деген ол бізде тарих Study history. тарихты оқу келесі live music liave music деген ол тірі дейміз ғой жанды музыка ол жерде бізде listen to, тыңдау және соңғысы сайд seen деген ол өте бір қонақжайлық өте әдемі көрініс иә қаланың болсын бір әдемі жерлерін сайд сeiн деп айтамыз ол бізде гоу яғни әдемі жерлеріне қаланың бару дегенді білдіреді міне осылай үшінші тапсырманы да жазып шығамыз so next exercise for in which place 1-6 in the quiz, can you do the things in exercise 3? the are given example бұл жерде мысал берілген яғни үшінші тапсырмадағы жаңа өткен сөз тіркестерінің қайсысын өзің қолданар едің дейді иә мысалға берілген you can borrow a book at the museum of the first president of kazakhstan мысалға сен а президенттің музейінен яғни иә музейінің кітапханасынан кітап алар едін, алаласын. яғни сол сияқты мен бір екі мысал келтірдім you can look at some paintings at the palace of peace and the reconciliation яғни сен ыыы бейбітшілік сарайынан әдемі ә, суреттерді көре аласың немесе you can watch a film at the ханчатыр entertainment center немесе ханшатыр ханшатырдан сен кино сериал көре аласың иә кинотеатрнан сондай сияқты мысалдарды өзгертіпте жазуға болады балалар енді next, exercise five what do these famous kazakh people do complete the sentences with the, uh, names for creative people бұл жерде ә, бес атақты адамдарды берілген және олар кім екен табу керекпіз иә бірінші абай құнанбайұлы из a поэт әбілхан қастеев из an артист. гүлшат омарова из a film director оралхан букеев из-а is a play А бнд міне осылай тапсырманы толық орын жазып аламыз so next exercise six answer the questions and compare with a partner мына сұрақтарға жауап бер дейді кейін оны жіб... қасында отыратын оқушымен яғни жібіңмен салыстыр дейді бірінші сұрақ how many books do you read in a week what kind of films do you like Who is your favorite band or singer? мен мысал, мен ғана жазып өтем балар, ғы, оны өзгертіп те жазуға болады бірінші сұрақтың жауабы I read two books in a week. аптасына екі кітап оқимын яғни ә, аптасына қанша кітап оқисың дейді екінші сұрақ сенің сүйікті ә, киноң i like harry potter Spider-Man and the horror Films. маған гарри поттер спайдермен және ә, қорқынышты кинолар ұнайды соңғысы ә, сенің сүйікті әншің немесе қандай топ ұнайды дейді my favorite singer is димаш құдайберген менің сүйікті әншім димаш құдайберген міне осылай алтыншы тапсырманы толық орындап шығамыз сабақты ары қарай жалғастырамыз келесі бетті ашамыз бұл жерде reading, making plans, яғни оқылымға байланысты тапсырмалар берілген яғни жоспар құру дейді So, exercise 1, сааt's friends from England are going to visit him next month, They read their text message and the text about place in astana where do you think samat is going to take them яғни бұл жерде англиядан ұлыбританиядан яғни саматтың достары келе жатыр келесі айда келеді яғни бұл жерде бір біріне хат жазған е, со сол хатты оқи отырып самат оларды қай жаққа апарады астананың қай жерлерін көрсетеді сол туралы оқып білетін боламыз бірінші саматтың хатын оқимыз Hi, david and sara i am going to take you sightseeing when you come to astana what do you like doing? How long are you going to stay? See you soon, Samad. яғни сәлем давид және сара мен сендерді астана қаласының керемет жерлерін көрсетуге алып барамын Сендер не? немен айналысқанды ұнатасыңдар бұл жерде қаншалықты ұзақ қаласыңдар кездескенше дейді самат енді астындағы жауапты оқимыз хай Самат, thank you for asking what we like doing we love higher place and big views. we are also interested in kazakh culture films books and the place and we are going to do a project about religion at school we are not going to stay long just two days david and sara сәлем самат бізден сұрағаныңа рахмет біз жалпы бізге үлкен жерлер ұнайды және биік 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 ғимараттар ұнайды дейді біз сонымен қатар қазақтардың ә мәдениеттілігін қазақтардың ә, культурасын иә яғни ә, соымен қатты қызығамыз дейді бізге киносы кітаптары және ә, қойылымдары ұнайды дейді иә сонымен қатар біз мектепте үлкен бір жоба арнап жатырмыз дейді осы ә, салт дәстүрге байланысты дейді біз көп қалмаймыз тек қана екі күнге барамыз қасына мәтін беріп кеткен иә торс оф астана яғни астанаға барғанда қыдыратын жерлер хан жатыр бәйтерек монументі ақ орда бейбітшілік сарайы қазіргі сұлтан мешіті және алғашқы президентіміздің музейі солар туралы қысқаша мәліметтер берген балалар оны өзіміз оқып аударып танысып шығамыз оқушылар exercise an t check your answer to exercise one which place does sommat choose яғни бұл жерде тыңдалым балалар самат қай жерді таңдаған туралы қысқаша мәлімет берген біз оны мен мәтін ретінде қалдырып кеттім жалпы оқып шықсаңдар болады енді осы мәтінге байланысты біз астындағы тапсырманы орындаймыз балалар Uh, «Exercise 3, read the text again and write true false яғни мәтінді қайта оқып дұрыс болса «true» дейміз сөйлемді бұрыс болса «false» деп жазамыз бірінші «David and sara are going to visit Astana». «It's true», ол шындық they are going to stay for a week олар аптасына қаламыз деген жоқ иә ол «false», бізде екі күнге ғана қаламыз деген үшінші samat uh, is not going to take them sightseeing. It's false төртінші uh, you can play miни гольф иn ханшатар итс труe ол шындық бесінші the president works in bateric tower it's falls ол дұрыс емес алтыншы you can see concerts in the peace palace ол бізде true дұрыс енді төртінші тапсырманы орындаймыз build your vocabulary find these words in the text. Can you guess their meanings? бұл жерде сөздікпен жұмыс жасаймыз яғни мына сөздер мәтіннің ішінде берілген біз соны аудару керекпіз бірінші boating river ол қайық жүргізетін өзен екінші observation deck. ол бақылау алаңы үшінші meeting hall. жиналыс залы төртінші conference hall. ол мәжіліс залы бесінші beach resort ол жағажай курорты және соңғы алтыншы workplace жұмыс орны дейді міне бұл сөз жаңа сөздерді балалар жаттап аламыз соңғы тапсырма бесінші exercise 5 about you Look at the place to visit which place do you think are interesting in astana can you think othe places to visit? бұны балалар әркім өзі жеке орындайды өйткені әркімнің ойы әртүрлі яғни жаңағы берілген жерлерге байланысты қай жерге барғын келеді сол туралы жазбаша немесе ауызша сыныпта орындайтын боласыңдар балалар түсініксіз сұрақ болса комментарияға қалдырамыз каналға тіркеліп аламыз күнделікті жаңа сабақтарда осы каналдан көріп отыратын боласыңдар сау болыңдар оқушылар